Үш тілділік тұғырым. Осындай атаумен шаһарымыздағы Алтын Сақа балабақшасында интеллектуалдық сайыс өтті. Жасынан бірнеше тіл меңгерген талантты балалардың бәсекесін біздің арнаның тілшісі де көріп қайтқан болатын. Жалпы бұл танымдық сайыс мектепке дейінгі балалардың тілді меңгеру қабілетін арттыру мақсатында өткізіліп отыр. Мектепке дейінгі мекеменің мамандары баланың өзге тілді меңгеруге деген құлшынысы тілі шыққанына байқалады. Сол себепті де ересектерге қарағанда жас бала ағылшын, орыс тілдерін тез үйреніп алады дейді. Бүгінгі мектепке дейінгі жастан бастап қазіргі жаңа өзгерістерге байланысты жаңа тәсілдерді табуға шақырды. Бүгін біздің байқау мақсатында балалардың балабақшадан бастап үш тілдік білетін және сөйлей алатын 21-ші ғасырға лайықты сапалы қасиеттерге ие балаларды көрсету. Алтын Сақа балабақшасының тәрбиеленушілері қазірдің өзінде қазақ тілі мен орыс тілдерінде еркін сөйлейді екен. Тіпті ағылшын тілінде өз деңгейлеріне сай меңгеріп алған. Оның дәлелін өзге тілде оп-оңай санап тұрған мына балалардан ақ көруге болады. Мектепке дейінгі орталықта ағылшын тілінен сабақ беретін Гүлім Кәрімова қазіргі балалардың интеллектуалды қабілеті өте жоғары дейді. Себебі туған тілін енді-енді үйреніп келе жатқан жас бүлдіршіндерге біртіндеп шет тілдерін оқыта бастаса, оны туған тіліндей қабылдап, нәтижесінде нағыз полиглот бала өсіп шығады екен. Сонымен қатар өз білімдерін үш тілде жан-жақты көрсете алу қабілеттерін дамытумен осы конкурсқа дайындық өтті. Балалар үш тілде жетік сөйлейді деп айта аламыз, өзінің жас ерекшеліктеріне сай. Сонымен қатар үш тілде өз ойларын жас ерекшеліктеріне сай жеткізе алады. Осы конкурстың барысында өз білімдерін көрсетеді деген ойдамыз. Бүгінгі сайыс барысында тағы бір куә болғанымыз өзге ұлт балаларының қазақ тілін үйренуге деген ынтасы. Орыс, татар, кәріс бүлдіршіндер мемлекеттік тілде еркін сөйлеп, тіпті ән салуға жарап қалған. Байқау қорытындысы бойынша балабақша тәрбиеленушілері үздік нәтиже көрсетті. Бірінен бір асып түскен сайыстың жеңімпазы деп әділқазылар тілдер мен ұлттар достығын таныды. Үш тілді еркін сайраған кішкене балалар Қазақстанда ең білімді бәсекеге қабілетті ұрпақтың өсіп келе жатқанын тағы бір дәлелдеді. Жанайдар Майкен, Исламбек Оспанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды, телеарнасы.